Қыстың аязды күндері әр сұлудың гардеробынан бірнеше жембір табылады. Салтанатты жиындарға да, іскерлік кездесулерге, тіпті романтикалық кешке де түрлі фасондағы тоқыма жемпірлерді дұрыс таңдау арқылы ұмытылмас образ жасауға болады. Жемпірдің түсіне тоқтасақ, қазір сіз дүкен сөрелерінен оңай түрлі түсті, жаңағындай жарқын түстерден жасалатын жемпірлерді оңай таба аласыз. Және бұл жемпірлерді үлестіру өте оңай негізі. Көп адамдар жемпірді тек қана шалбармен кисе, сіз қазіргі уақытын тренді оны көйлектің үстінен де кие аласыз. Қазіргі уақытта костюм, пиджактар өте сәнді екен білесіздер. Және сол костюмның ішінен жемпірді кию арқылы өзіңізді ерекше қылып ұсталасыз. Сән әлемнің мамандары ашық түске келгенде батылдық танытуға кеңес береді. Мәселен, соңғы уақытта фэшн индустрияда да, интерьерде де трендке еніп үлгерген жануар терісі түстес киімдер сіздің жоғары талғамыңыздан хабар береді. Әрине, түстердің үйлесімін сақтаудан қателеспесеңіз болғаны. Қазір кезде, егер жоғары жағын салабы жақ болса, төменгі жақ міндетті түрде бір түсте болу керек деген қағида жоқ. Өткені қазір стильге келген кезде ереже жоқ. Егер сіз өзіңізді ыңғайлы сезінсеңіз, ол түстер бір-бірімен сәйкес келетін түстер болса, ол жерде, мысалы, жоғарғы жақ принтті болса, төменгі жақта принтті бола беруге болады. Сәнгерлер қалың жемпірді қысқа белдемшемен кимеуге кеңес береді. Белдемшенің етегі тізеден түсіп тұрғаны сәнді көрінеді. Сондай-ақ киімді қабаттап киюдің әлі де сәннен шықпағанын ескеріңіз. 100% таза мақтадан немесе жүннен жасалған жемпірлер өз келбетін тез жоғалтады. Біріншіден ол қымбат, 100% жүннен немесе кашемирден жасалатын жемпірлер. Және екіншіден ол жаңағындай көп ұзаққа жарамайды. Сізге жемпір таңдаған кезде 50%-тен кем емес жүн немесе кашемир, және де қалғаны, мысалы, эластан немесе синтетикалық немесе мақта құрамдас болу мүмкін. Ал әшекей бұйымға келсек, мамандар минимализмді құп көреді. Жемпіріңізде немесе белдемше мен көйлекте ашық түстерді пайдаланып, аксессуарларды неғұрлым аз мөлшерде таққаныңыз дұрыс.